қарызға белшеден батқан, өмірінде бір сондай қиын сынақтарды өткізіп жатқан адамдарға арналған бір дұға бар. Бұл дұғаның 100% орындалатынына бірден бір дәлел мына оқиға. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мешітке бір кірген кезде Абу Умама деген кісіні көреді. Яғни Абу Умама көңіл күйі түсіп, не істерін білмей отқан жерінен пайғамбарымыз келіп сұрайды: сенің көңіл күйің неге жоқ, әй Абу Умама дейді. Сол кезде мен қарызға белшеден батып, өмірімде қиындықтар өте көбейіп кетті. Не істерімді білмей отырмын деп. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оған: мына дұғаны айтсаң, сенің қайғың жеңілдейді дейді. Яғни ол мынандай дұға: Аллахым, мені уайым қайғыдан, қайғы қасіреттен, дәрменсіздіктен, жалқаулықтан, қарызға белшеден батудан және адамдардың зорлық зомбылығынан сақтай көр деген дұға. Қазір мен арабша және қазақша мағынасын бірге описанияға қалдырамын. Міндетті түрде азанда кешке өте көп айтуды әдетке айналдырыңыздар. Және де Алладан дұға жасайтын кезде Алланың әл-Мәлик, әл-Мұқтадир есімімен дұғаңызды бастаңыздар.